Көкшетау қаласында да орталық алаңдағы мерекелік шараға жиналған жұрт бауырсақ, қымыз және наурыз көжеден дәм татты. Ұлыстың ұлы күніне орай шаһарда көшпелі өркениет фестивалі ұйымдастырылды. Орталық алаңда тігілген киіз үйлерде қазақ халқының мәдениеті мен салт дәстүрін насихаттайтын ұлттық құндылықтар әшекейлері мен жәдігерлер қойылды. Ал өнерпаздар ән шашумен мерекенің көркін қыздыра түсті. Тұрғындар ұлттық ойындарда бақ сынады, тіпті балуандар үш тонналық көлік сүйреп өзара мықтылар. Наурыз мерекесі жақсы жүріп атыр. Ауа арайы бүгін өте жақсы. Халық көп жиналған. Көңіл күйдері көтеріңкі. Асық ойыны, қазақтың бірнеше ойындары, арқан тарту, күрес ойыны, бәрі жақсы ұйымдастырған өз күйімен жүріп атыр. Өзіміз ырзашылымыз. Күн мен түннің теңелгені наурыз мерекеміз қайырлы құтты болсын. Елімізге тыныштық, халқымызға бақытты, баялы өмір тілеймін.